Наурыздың 28 мен 30 аралығында Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығы Ақмола облысына келді. Үш күн бойы білікті мамандар тұрғындарға консультациялық көмек көрсетеді. Өңірдегі әріптестермен тәжірибе алмасып, шеберлік сағаттарын өткізеді. Емдеудің жаңа технологияларымен таныстырады. Бүгін облыс әкімі Ермек Маржықпаев пен Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі медициналық орталығының басшысы Олег Цой ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Аймақ басшысы бұл құжат өңірдегі медицинада одан әрі дамытуға жасалып отырған маңызды қадам екенін атап өтті. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығының мамандары 30 наурызға дейін Ақмола жұртшылығына қызмет көрсетеді. Сонымен бірге өңір дәрігерлеріне шеберлік сағаттарын өткізеді. Жоғары технологиялы операцияларда жасауда жоспарлап отыр. Көмек сұрап келген науқастарға түрлі кеңесте беру кестеге сай жүргізілмек. Ақмола өңірі денсаулық сақтау саласында ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі. Аймақ басшысы бұл салада атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Тек өткен жылдың өзінде көп бейінді облыстық ауруханаларын базасында 330-дан астам операция жасалды. Ол медициналық қызмет көрсетудің 20 түрі бойынша жүзеге асырылды. 7 дейін бойынша стационарлық жоғары мамандандырылған медициналық көмек көрсетілді. Соңғы жылдары жаңадан 10 медициналық ұйым қолданысқа берілді. 42 нысанға күрделі жөндеу жүргізілді. Алдағы 2 жылда біздің өңірде жаңартылған ауданаралық ауруханалар мен бастапқы буындағы 38 нысан салынды. Алексей Цой медициналық орталық еліміздегі денсаулық сақтау жүйесінің флагманына айналғанын айтты. Өйткені ол жерде диагностика мен емдеудің озық үлгілері енгізілуде. Орталық жаңашылдықтарды өңірлерге де үйретуге дайын екендерін мәлімдеді. Осыған орай Көкшетауға алдыңғы қатарлы 36 маман келген. Макулинская область будет заключен меморандум. Ақмола облысы әкімдігі мен президенттің іс басқармасы медициналық орталығының арасында меморандумға қол қоймақшымыз. Бұл ең алдымен азаматтарымыздың денсаулығын жақсартуға бағытталмақ. Сонымен бірге ғылыми тәжірибелік байланыстарды кеңейту және нығайту әлеуметін көрсетуге мүмкіндік туады. Өзара ұтымды ынтымақтастықты нығайтуға және тиімді диалогты жүргізуге асырудың маңызды кезеңі болады деген сенімдеміз. Кездесу қорытындысында ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Мұндай шаралар медицинаның сапасын арттыруға ықпал етеді, сонымен бірге денсаулық сақтау саласында өңірлік жүйені дамыту арқылы тұрғындар үшін жоғары технологиялы медициналық қызмет көрсетудің қол жетімділігін арттыруға мүмкіндік бермек. Реза Гүлшаменова, Зарина Бекқалиева, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.